Елімізде 2015 жылға дейін 120 мыңнан астам мұғалімдер біліктілігін артырып, қайта даярлаудан өтеді. Бұл туралы білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов Астанада өткен мұғалімдердің кәсіби дамуы, дәстүрлері мен өзгерістері атты конференция барысында мәлімдеді. Тәуелсіздіктің 20 жылдығына арналған жиында отандық педагогтар алдағы мақсаттарын айқындады. Министрдің айтуынша, бағдарламалар мен стандарттар қайта қаралу үстінде. Мәселен, бұрын елімізде 89 жоғары оқу орны педагогтар дайындаған болса, олардың барлығы сүзгіден өтіп, 43 мың ғана мұғалімдер тәрбиелеуге сақталды. Санан сапаға көштік дейді ведомство басшысы. Сонымен қатар университетке қабылданбас бұрын болашақ педагогтар арнайы психологиялық тестілеуден өтуі мүмкін. Сақтықта қорлық жоқ. Қазіргі ұстаздар қауым алдына зор міндеттер қойылып отыр. Осыған орай біліктілікті артыру мәселесі де жаңа жүйеге енгізілген. Енді ел педагогтары әлемдік стандарттар бойынша оқытылады. Жаңа біліктілікпен қайтадан дайындау жұмыстарын үргізіп жатырмыз. Ол бастысы Назарбаев интеллектуалдық мектебінде біз қайтадан жаңағы бұл ұстаздардың біліктілігін арттырамыз. Сондықтан біздің ұлттық орталық құрылды. Осы бәрі бірігіп мына Кембридждегі жаңа программаны алып, біздің жаңағы 120 мың ұстазымызды осы 4 жылдың ішінде қайтадан дайындап шығуымыз керек.